Тараз қаласының әкімі Ержан Жылқыбаев кезекті көшпелі қабылдауда Қызылабат шағын ауданындағы тұрғындардың күрмеулі мәселелерін тыңдады. Нақты шешімін табу үшін жауаптыларға тапсырма берді. Алқапта тұрып жатқан әлеуметті ауызсу, жол, жарық сынды мәселелер толғандырады. Көшпелі қоғамдық қабылдауға келген тұрғындардың қарасы қалың. Шараға қатысқан азаматтар қала басшысынан ауызсу, жол, жарық секілді шешімін таппай келе жатқан әлеуметтік мәселелерге көмек көрсетуін сұрады. Бұнда қаланқыдан шыбытын ғой елі, мына өз әр үй қой басатын. Сол су тартылып кетті қазір. Неге дейсіз бе? Бұрында мынау агроттар су қоратын осы ара. Сонымен су көбейетін. Қазір ол су жоқ. Жиында азаматтардың ұсыныс тілектері кеңінен тыңдалып, аталған жайттар бойынша тиісті тұлғаларға тапсырма беріліп, әкім өз бақылауына алатынын айтты. Мақсатымыз біздің ендігі жылғы бюджет, 23 жылғы бюджет қаланың шет аймақтарына көп көңіл бөлсек деп отыр. Осы аймақтарға көбірек қаражатты да облыстан да жергілікті бюджеттен де көп сол жаққа көңіл бөліп отыр. Біріншіден документ дайындаймыз поезды, екінші халықтың біраздан бері сұрап жүрген жа көп жылдар шешілмей келе жатқан уәдеден уәдеге, әкімнен әкімге ауысып келе жатқан проблемаларға терең зерттеп зейін қояйын деп отыр. Менің мақсатым сол, қазір аралап жүргенімде халықпен кездесіп бірінші іздерін. Елді мекендегі мектепте орын тапшылығы болғандықтан балаларды алысқа тасып әбігерге түсеміз дейді жұрт. Ауыл тұрғындарын қоғамдық көлік қатынасы да алаңдатады. Қаладан 6 шақырым жерде орналасса да ауылға көлік мүлде қатынамайтынын айтып шағымын жеткізді. Жаман, таксиіміз бар, бірақ үйге дейін апармайды. Өзіміз кемпір шалмыз. Сондай қиналамыз, болсақ та бір автобус болса бізге жүрсе, Таразға ілініп қойдық кіріп. А бірақ автобус ешқандай ештеңке жоқ. Сол 40-шы маршрут, 56-шы маршрут, мына шаңыраққа 19-шы маршрут келеді. Солардың бәрін біз қазір созатын боламыз. Анан кейін тағы бір үлкен күрделі мәселе бұл жерде Қызылабатта. Бұл жерде бұрынғы әшейін үй ретінде тұрған ғимаратқа мектеп жайластырылған. Ол жерде 60 баладай оқиды. Бұл жерге бір 200 орындық мектеп келешекте салуымыз керек. Енді қазір осы жерден жер бөлу мәселесін қараймыз. Сонан кейін жобалық сметалық құжаттар жасауға қаражат сұраймыз. Енді қоғамдық қабылдаудың жиі өткізіліп тұруы халық үшін өте маңызды. Себебі өздерін мазалаған сұрақтарына заң тұрғысынан нақты жауап алуға мүмкіндіктер туады. Перизат Көмекбайқызы, Азат Байтемір, Жамбыл Ньюс.